Әлемдегі сауда саттықтың 20% электронды саудаға көшті. Қазір онлайн сауда айналымының көлемі 6,5 триллион ақш долларынан асқан. Былтыр саладағы өсім 20%-ға жетті. Ал Қазақстандағы жағдай қандай? Бұл туралы экономикалық шолушы Нұрғанат Қанапиядан білсек. Қайырлы таң, Нұрғанат. Қайырлы таң, әріптестер. Иә, қазір бір затты табу үшін базар аралап табан тозудың қажеті жоқ. Барлығы деген дүниеңіз онлайн дүкенде тұр. Бұл сала бізде жақсы дамып келеді. Алдағы уақытта сол туралы айтып берейін. Сауда базарлары азайып, жұрттың көбі онлайн саудаға көшкен. Ұлттық статистика бюросының мәліметіне қарағанда, былтыр елде 644 базар тіркелді. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 78-ге кем. Ал бұдан 10 жыл бұрын 777 базар бар еді. Демек 2010 жылдан бері 133 базар жабылған. Базардың азаюы көтерме саудаға да әсер етті. Биыл қаңтар-қыркүйек аралығында сауда көлемі 31 триллион теңгеге жуықтады. Өсім былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5%-ға аз. Көтерме саудадағы ең қомақты үлес Алматы қаласына тиесілі. Жалпы елдегі көтерме сауданың 36%-дан астамы Алатау бөктерінде жасалған. Бұдан кейін 16,5%-мен Астана тұр. Сонымен қатар алғашқы бестікке Атырау, Қарағанды облыстары мен Шымкент қаласы кіреді. Ал бөлшек сауда көлемі 7%-ға артты. 9 айдағы айналымы 15 триллион теңгеге жуықтады. Жеке кәсіпкерлердің ісі жақсы жүрді. Олардың саудасы 10%-ға жуық өсті. Ал кәсіпорындардың айналымы 6%-ға артты. Бөлшек сауда үлесі бойынша Алматы көш бастады. Алматыда елдегі сауда саттықтың 32%-ден астамы жүргізілген. Екінші сатыға 13%-мен Астана шықты. Ал бұдан кейінгі орындарға Қарағанды, Шығыс Қазақстан облыстары орналасса, бестікті Шымкент қаласы түйіндейді. Сонымен қатар елде электронды сауда қарқын алды. Дегенмен бұл саланың келешекте даму интернетке тәуелді, дейді сарапшылар. Электрондық саудамен айналысып жатқан кісі де бір жерінен тауарды таңдайды, оны төлегенше байланыс үзіліп жатса, оны қайтадан таңдау керек, қайтадан іздеп жатқанса, оны біреу алып кетуі мүмкін, баға өзгеріп кетуі мүмкін. Өзім онлайн ғана билеттерді онлайн ғана аламын, сондықтан дәл сол кезде енді уақытында оны транзакция төлеміне шыға қоймаса, оны қайтадан іздеп бастасаңыз, интернет тұрақсыз болғандықтан оның баға да өзгеріп кетуі мүмкін. Ұлттық статистика бюросының деректері бойынша электронды сауда нарығы бір жылда 24%-ға өсіп 2 триллион теңгеден асты. Соның арқасында цифрлы саудаға қызмет көрсететін логистика және қойма нысандарының саны өсіп келеді. Әсіресе шағын кәсіпкерліктер тарапынан логистикаға қызығушылық жоғары. 1 қазандағы жағдай бойынша логистика және қойма саласындағы белсенді жеке кәсіпкерлердің саны 95 мыңға жуықтады. Яғни былтырғымен салыстырғанда 26,8%-ға өсті. Дегенмен электронды саудада тауар сапасы төмен болатын жағдайлар жиі кездеседі, дейді маман. Өзіміздің ішкі саудамен айналысатын кәсіпкерлерге айтарым, ең біріншіден тауардың сапасы жоғары болу керек, оны тұтынушыға жібергеннен бұрын оны тексеру керек, қаншалықтай кісінің берген сұранысы осы тауармен дұрыс болып тұр ма, бұрыс болып тұр ма, сол жағына көңіл аудару керек. Ең біріншіден электрондық сапаға да, саудаға да сапа қажет. Саладағы кәсіпкерлік саны көбейгенмен қойма жалдау ақысы да қымбаттады. Биылғы жылдың 3-ші 90-да коммерциялық жылжымайтын мүлікті жалға алу бағасы былтырғыға қарағанда 4%-ға өсті. Оның ішінде автотұрақтар және кеңселермен қатар асханаларды жалға алу ақысы 7,8%-ға көтерілді. Кафелер мен өндірістік цехтарда жалдау бағасы қымбаттады. Ал мейрамханалар мен қоғамдық тамақтану орындарын жалдау ақысы 4,5%-ға, қоймаларды жалға алу құны 5,6%-ға көтерілді. Әріптестер, онлайн сауда бойынша дайындаған ақпарат тілегі осындай болды. Сөз сізге өзіңізге тапсырайын. Бір ғана сұрақ, өзіңіз базардан алған жақсы көресіз бе, жаңа айтқан, әлде онлайн тапсырыс берген сізге тиімді ма? Әрине, оны уақытқа қарай, кейде мүмкіндіктерге қарай, егер өзіңнің уақытың болмай жатса, осында жұмыста қарбалас болып, жаңағындай басқа дүниеге қолың тимей жатса, онлайн тапсырыс бере салған жақсы. Бірақ бұл жерде тағы көз жеткізіп алу керек, жаңа спикеріміз айтып өткендей, сапасы тексерілген, өзім тұрақты алып жүрген мамандары дүкендерін алуға тырысам, болады ондай онлайн дүкенге жүгінетін кезде. Алаяқтыққа тап болған
Керектер болма өзүңүз. Азырге ондайга тап болгон жокпун, сактык менен карайм бул маселеге. Бул туралы биз алтыда айтабыз. Жакшы, рахмет Нурганат.